Сәлеметсіздерме. Бүгінгі 8-ші тақырымыз маркетинг жүйесіндегі баға саясаты. Дәріс жоспары, баға түсінігі, оның атқаратын қызметтері, баға белгілеу мақсатын қою, баға белгілеуге әсер ететін факторлар және баға белгілеу кезеңдері. Баға дегеніміз не? Шығындарды талап етпейтін, ерекше күш жігерсіз кіріске келетін маркетинг микстің ең икемді элементі. Бағаның атқаратын қызметтері 5 қызметі бар. Бірінші – есеп жүргізу қызметі, яғни белгілі қажеттілікті тауардың қанағаттандыруы, қоғамға қанша шығынды керек ететінін көрсетеді. Тауарды өндіру үшін қанша еңбек, шикізат, материалдар, басқа да өндіріс құрал-жабдықтар жұмсалғанын баға арқылы анықталады. Екінші қызметі – ынталандыру қызметі. Оның мәні әртүрлі тауарларды өндіруге және тұтынуға бағаның тигізетін әсерімен анықталады. Өндірушінің табысқа жету әрекеті баға арқылы ынталандырылады. Бағаның осы қызметі шығынды кемітіп, пайданы көбейту үшін ғылыми техникалық прогресті дамытуға, ресурстарды тиімді үнемдеуге, өнімнің сапасын жақсартуға ынталандырады. Үшінші қызметі бөлу қызметі. Баға тауардың құнынан төмен немесе жоғары ауытқуы арқылы орындайды. Мұнда баға арқылы ұлттық табыс экономика салалары арасында, мемлекет аймақтар арасында, қорлану және тұтыну қорлары арасында, тұрғындардың әртүрлі әлеуметтік топтар арасында бөлінеді және қайта бөлінеді. Төртінші функциясы – сұраныс пен ұсынысты тепе-теңдік қызметі. Тұтыну және өндіру ұсыныс пен сұраныс арасындағы ара қатынасына күшті ықпалын тигізеді. Бесінші қызметі өндірісті ұтымды орналастыру қызметіне баға механизмі арқылы экономиканың салалар арасындағы капиталдың құйылуы жүргізіледі. Осылайша қоғамға аса қажетті өндірістерін дамытуға, қажетті аз салаларды кемітуге баға өз әсерін пәрменді тигізеді. Бағалық стратегия шығынға, сұранысқа, бәсекеге, нарыққа бейімделуге, тауардың өмірлік циклінің кезеңдеріне негізделіп айқындалуы мүмкін. Бірінші тәсіл бойынша қазақстандық кәсіпорындардың басым бөлігі бағаны тікелей есептеу арқылы шығарады. Оның мөлшері барлық шығындарға пайда мөлшерін қосу негізінде анықталады. Екінші, сұранысқа негізделген баға тағайындау стратегиясы. Бұның өзі бірнеше түрге бөлінеді. Бірінші, қаймағын қалқымалы баға стратегиясы. Бұл кезде ең бірінші рет нарыққа тауар шыққан кезде жоғары баға бекітіледі. Яғни, осы бағамен тауарларды тұтынушылар сатып алуға дайын деген мақсатпен. Бұл процесс сату аумағын кеңейтуге, тұтынушыларды өзіне қаратуға мүмкіндік жасайды. Мұндай бағаның артықшылықтары ең бірінші, ең жоғарғы баға соған сәйкес сапа деген пікірді білдіреді. Яғни тек қана беделді тауарда баға жоғары болады деген оймен сұраныстың көбеюіне әкеліп соқтырады. Екінші түрі беделді баға стратегиясы. Мұнда танымалы фирмалардың жоғары сапалы өнімдеріне бекітетін жоғарғы бағасы. Ол тауардың сапасына, ерекшелігіне, маркасына, беделіне, көңіл аударатын нарық сегменттеріне арналған. Үшінші, психологиялық баға стратегиясы. Яғни дөңгелектенген сомадан сәл төмен қойылатын баға. Бұл стратегияны көбінесе тұтынушы тауарлар нарығында қолданылады. Мысалы, тауар бағасы 100 доллар емес, 99 доллар, 99 цент болуы мүмкін. Осы жерде атап өту керек. Психологиялық бағаны біздің қазіргі таңда Қазақстанда көптеген фирмалар жиі қолданып жүр. Бұл терең енді қазіргі таңда нарыққа. Экономистердің пікірінше тауарға қойылатын бағадағы бағаның саны жұп болмау керек, тақ болу керек. Сонда психологиялық түрде тұтынушы тақ саны арқылы баға арзан деген пікірде қалады. Төртінші, ассортименттік баға. Бұл көбінесе сұранысты бір қалыпты емес, бірін-бірін толықтыратын және ауыстыратын тауарларға қолданылады. Үшінші,
бәсекелестік баға белгілеусіз стратегиясы. Әр қашан бәсекелестері қарағанда төмен баға белгілеуіне негізделген. Мұнда бәсекелестер мүмкіншіліктерімен санына қарай фирма үш стратегияның біреуін таңдай алады. Бірінші стратегия нарыққа ену, екінші стратегия нарықтық көшбасшыға қарап баға белгілеу, үшінші бәсекелестің бағасынан жоғары баға белгілеу. Жаңа біз айтып кеткен үш стратегияның бірінші нарыққа ену стратегиясында нарық үлесін жаулап алу мақсатымен төмен баға тағайындауды көздейді. Бұл тек сыйымдылығы және баға бойынша сұраныс екенділігі жоғары нарықта тиімді болып табылады. Және бұл нарыққа ену стратегиясында компаниялар нарыққа шығар кезде бағаны төмендетіп шығады. Екінші стратегия нарықтық көшбасшыға қарап баға белгілеу стратегиясында көбінесе олигополистер нарығында қолданылады. Көшбасшы қандай баға тағайындаса, соған сәйкес ілесіп бағаны өзгертіп отырады. Және олар көтерсе көтереді, төмендетсе төмендетеді. Бәсекелестерге қарағанда жоғары баға белгілеу стратегиясы. Бұның ерекшелігі бірегей қасиеттер бар, жоғары сапалы тауар шығарса, сонда олар бәсекелестерге қарағанда жоғары баға қоя алады. Мұны көбінесе өз тауарының сапасы жоғары екендігіне сенімі мол компаниялар қолданады. Төртінші стратегия бізде нарыққа бейімделген баға стратегиясы кезінде фирма нарықтағы өзгерістерге бейімделе отырады. Ол мындай тәсілдерді қолданады. Бірінші икемді баға, бұл кезде бағаны саудаласа отырып қою. Әсіресе зергерлік дүкендер, автокөлік, жылжымайтын мүлік брокерлері, антиквариат сатушылары осы саясатты қолданады. Келесі дисконттар. Бұл тауар бағасының жеңілдігі. Ақшалай немесе заттай түрде болады. Жеңілдетілген бағалар. Бағасы кемітілген тауарларды сатуда қолданылады. Сондай ақ клиенттердің назарын аудара отырып, арзандатып сатудың уақытша шарасы ретінде қолданылады. Баға белгілеуге әсер ететін негізгі факторлар. Тұтынушылар, тауар қозғалысына қатысушылар, мемлекет, бәсекелестік орта және шығындар. Тұтынушылар баға қоюға қалай әсер етеді? Баға және сату көлемі өзара тәуелділігін екі себеппен түсіндіруге болады. Біріншісі сұраныс пен ұсыныстың заңының әрекеті және баға икемділігі. Екінші әртүрлі нарық сегменттері тұтынушылардың бағаға деген жауап әрекеті. Тауар қозғалысына қатысушылар бағаны белгілеу үрдісінде маңызды рөл атқарады. Олардың пікіріне санасуға тура келеді. Өйткені олар тауардың өткізу көлемін ұлғайтуға, жағымды тауар бейнесін жасауға, сатып алуды жалғастыруға өз ықпалын тигізеді. Мемлекет баға қоюға қалай әсер етеді? Кәсіпорын баға белгілеуде еркіндігін мемлекет шектей алады. Бұл шектеуді екі дәрежеде көруге болады. Мемлекет бағаны өзі белгілейді, ол үшін келесі әдісті пайдаланады. Мемлекет прескурант бағасын енгізу, еркін нарық бағасын бір деңгейде қатыру, монополистік кәсіпорындардың бағаларын жоғарыдан белгілеу. Екіншісі, мемлекеттік баға қою ережелерін бекітеді. Бағаны реттеу әдістер, кейбір тауарларға бағаны жоғары деңгейін орнату, бағаны негізгі көрсеткіштерін реттеу, нақты тауарлардың бағасын бірлік көтеру дәрежесін анықтау. Бәсекелестер қалай әсер етеді баға қоюға? Бәсекелестер әрқашан баға қоюға тікелей қатысып отырады. Яғни компаниялар өзінің бәсекелестеріне қарағанда төмен баға қоюға ұмтылып отырады. Фирма баға саясатын таңдау кезінде өз бәсекелестерінің бағалары мен баға белгілеу саясатын олардың тауарларының сапасын зерттеу қажет. Егер тауар бәсекелестер қарағанда сапа жағынан төмен болса, фирма оған бәсекелестердің баға деңгейін қоя алмайды. Тауарға қойылатын бағаға көбінесе әсер ететін шығындар. Ол қандай шығындар? Шикізат, жұмыс күші, тасымалдау шығындары, қоршаған ортаны қорғау шығындары. Міне осы айтылған стратегиялардың бәрі
маркетингтің баға қоюға әсер ететін факторлары ретінде қатыса алады.